сабыр менен төзімнің қалыбысың Рамазан. 11 айда оралған сағынышым Рамазан. Жүректегі иманым қауыз ашқан Рамазан. Жақсылар мен бас қосып ауыз ашқан Рамазан. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Бүгінгі ауыз ашар бағдарламасын біз әдетте өнер жұлдыздарының, өзі өнер қоғам қайраткерлерімен бірге үйінде болатын едік. Бүгінгі ауыз ашарымыз ерекше болғалы тұр. Мұмтаз мейрамханасы бізді бүгін ауыз ашарға шақырып, өзі елге айтары бар ағай апайларымыздың кеңесін тыңдап елге осы үлгі таратпақ. Майра апай, енді қазір қазақ әнінің апасына айналып қалдыңыз. Екі дәуірде де көрген өнерпазсыз. Кезіндегі кеңес үкіметінің тұсында да, бүгінгі тәуелсіз мемлекеттің тұсында да осы елдің алдында келе жатсыз. Енді кезінде кеңес үкіметінде қазақтың дәстүріне, жалпы дініне бір құрсаулы, бір тұсаулы уақыттар болды ғой. Бірақ сол кезде де бір аузын бекітетін, ораза ұстайтын өнер адамдар болды ма жалпы? Болды, бірақ үлкен, мен өзім айналамдағы енді үлкен кісілер ұстайтын. Кейбіреу тығылып намаз оқитын. Кімдер мәселен? Жоқ, мен мынау деп айта алмаймын, белгілі өнер адамдар емес, әдебиеттегі үлкен жазушы ағаларымыз деп айта алмаймын, бірақ менің жалпы өзімнің әкеммен анам намаз оқыған екен. Бірақ анам ерте дүниеден қайтты, лешалы әкем қайтып кетті. Үлкен әпкемнен естейм, ол кісілер сол тығылып оқитын дейді. Ал біздің ауылда үлкен аталар, ақсақалдар, мен Шығыс Қазақстанда Аягөз деген жердің жанында Шолпан деген бір кішкентай шағын ауыл, балалық шағым сонда өтті. Кейіннен біз өзіміздің бабаларымыздың жері, Ақсуат Тарбағатай ауданына көшіп келдік. Сол жерде тек сіздер біле білмейтін, бірақ ауылдың ақсақалдары, сосын апаларымыздың аузынан бісмилла түспейтін, бісмилла, бісмилла, бісмилла. Сондықтан біз сол үлкен әпкемнің арқасында құлағымыз қанық боп өсті. Ал енді бертінге дейін айналамдағы жаңа бісмилланды айтпайтын, қазірге дейін тіпті жоқ болғанда қылас Фатиха сүресін оқымайтын кейбір үйлерді біліп, мен өзім кейде жаңағы айтатын жерде айтып та жіберетін әдетім бар. Айтып жүрем, менің кішкентай немерем, үш немерем бар, соның ортаншысы маған төл немере боп саналады. Менен бір тал қызым бар, соған мен кішкентайынан бісмиллай рахман рахымды үйретіп қойдым. Сосын не сұрасаң Алладан сұра дегенді үйреттім. Қазірдің өзінде ол кішкентай алақан жайып, жақында айтады, мен әже, мен бісмиллай рахман рахым, ол Алланы бісмилла деп қабылдайды, бісмиллаға айттым дейді. Аллаға айттым дейді арасында, мен не сұрап жүрсің десем, мен бір жас екай бауыры бар, дүниеге келді, өздер үш немерем бар Алланың берген. Содан кейін маған бір кішкентай сіңілі сестеренка деп сөйлейді ол. Қалада туған болды. Мен сестеренка сұрадым, сол бісмиллай рахман рахым деп сұрап жүрім дейді. Сосын мен ол беске толғанда деп сұрадым дейді. Мен айтам, неге беске толғанда? Өйткені ол менің бауырым, мен беске толғанда дүнием. Мен айтам, жоқ, бес көп, сен бер жақта жақында болса екен деп сұрадым. Қайтадан сұрап атыр. Сондықтан қазіргі ораза кезінде жалпы Алладан не сұрасаң, қолыңды ешқашан бос қайтармайтын. Қасиетті Алламыз соны балаларыма үйретті. Майра апай, бұны сұрап жатқан себебім, кезінде енді жалпы қазақтың дініне қысым болды, бірақ енді қазақ толық қысым болды екен деп дінінен ажырап қалған жоқ. Жанынан қорқып, Құдайға деген құлшылығын жасырып болса да істеді. Ал енді сол жасырып істеуге ешқандай ешкімге көрсетпей істейтін құлшылықтың бірі болып ораза, сіздің аузыңыздың ораза екенін ешкім білмейді, өзіңіз айтпасаңыз. Соған өнер адамдарының ішінде ауыз бекіткендер сол уақытта болды ма, бір бірлеріңізге сабырлап айтатын ба едіңіздер бүгін менің ауызым? Жоқ, біз осы енді бертін мынау тәуелсіздікпен бірге қалай келдік, солай бірден басталды. Енді ол кезде неше түрлі қызық жағдайларда бірімізден біріміз естейміз. Мүмкін ол құрдастарының айтқаны шығар. Бәріміз ораза ұстап жүрген кезде, ол кезде енді аздап тәртіп бұзылатын, біз көп нәрсені білмейтін біз. Мен де мысалы бір рет бұздым, ол кезде қан қысым көтеріліп жүрді. Мен
биік үйге көштім де, со биік маған денсаулығыма. Содан мен бір екі жыл ұстай алмай жүрдім. Өйткені дәрі ішуге тура келеді. Бақтияр Тайлақбаев туралы бір әңгіме естіп, өзінің аузынан естігем жоқ, бірақ өте қатты тамақ шегісі келіп шөлдеген ғой. Сол кезде жанындағы достарын айтады, 6-ға 10 минут қалды, пердені жауып қояйықшы, Алла тағала көрмейтін шығар, аша берейікші деп айтты. Сол пердені жапса көрмейді деп айтты деп сондай бір. Бірақ енді ол өзінің үшін ниетімен Алладан кешірім сұрап, бастайықшы, мен қатты шөлдеп отырмын деп. Сондай да сәттер болды. Енді биыл мен 3-4 күн қалғанда іштей дайындалдым. Өйткені мен бір жыл бұрын клуб, денсаулық клуб здоровьеға барып, 9,5 килограмм салмағымды тастап, осы қан қысымы көтерілмейтіндей бір жарым жыл. Оразаға дайындалдыңыз? Дайындалып, иә, содан шынында да мен сол денсаулығымды жөндегеннен кейін қан қысымы көтерілмей, мен шетінде бір таблеткімді ішпейтін, ол сағат 9-10 кезде ішу керек, соны ішпей мен биыл дайындалдым. Сосын сол енді бір жағынан қан қысымы көтеріліп кетпесін, ол сәл көтерілсе ол қатты сондық үлкен ақсақалдар құсап көтерілмейді әрине, бірақ енді кейде ыстықта жүруге болмайтындай көтеріледі. Сол кезде Алладан сұрап, сонда 4-5 күн қалғанда қатты сұрап жүрдім, ей Алла, маған ең бірінші сабырлық бер, шыдамдылық бер, Алла тағала менің денсаулығымды түзеліп қалды ғой енді, соған мен мына осы оразамды бұзбай ұстауыма Алла тағала маған күш бер, қуат бер деп сұрадым. Тәуекел етсе болады, иә, мүмкіндік болады. Иә, сонда таң қалғаным, осы жолғы ораза ерекше жеңіл өтіп жатыр. Егер елдің бәріне жақсы өтіп жатыр, әлде маған сондай, мен білем, не сұрасам Алла менің қолын бос қайтарған емес. Ол тіпті мынау Меккеге қажылыққа барғанда бір үлкен екі оқиға болды, сонда көзім жетті соған. Сол сөйтіп содан және 1-4 күн қалғанда менің қолымда Даниядан басқа тағы бір қызым Алматыдан келген, үйімде тұрып жұмыс жасайды. Сол қызым 1.7 қарыз болыпты былтырғы. Өзі бояласа кішкентай нәзік, соны жұмыстан келсем 1.7 бұрын біттей саусағы бітеп отырып жаңағы мен не істеп отырсың? Дұға сұрап отырсың? Иә, бір сөйтсем, былай уақыт емес, былай уақыт кешке сөйтсем, айтады мен 1.7 қарыз дедім, сол 1.7 ұстап жүрмін дейді. Мен айтамын, ойпырмай, мынау бір жапырақ қыз ұстап жатқанда мен де енді бұзбай ұстайтын шығармын деп шынында да қатты өнеттім, қатты қиналдым. Жоқ, бәрі жақсы, қазір тамақты жұрт ішіп жатады, суды ішіп жатады. Азда болса кейін ыстыққа байланысты шөл үркейтіміз рас, бірақ мен түнде жатқанда әйтеу сүтпен бір екі кесе шай, өзім нормам бар, бір екі кесе шай, көк шай ішемін, сол күні 200 грамм үлкен немен жақсылап тұрып суды ішіп аламын. Құдайға шүкір. Алла қабыл етсін оразаңыз. Майра апай, енді мынау ән өнеріне байланысты сізді қазақ болмыстағы осы елдің барлығы жасталғымай сүйіп тыңдайтын әнші ретінде бағалайды әлбетте. Енді біздің түсінігімізде ән деген ол халықтың бір тағдырының бір бөлшегі, ажырамас. Қандай бір халықтың болмасын жүріп өткен жолы сол әннің есіп тұрады. Бұрынғы біздің Елім ай болсын, осы Япур ай болсын, тіпті біздің әртістеріміз өзінің жаңағы ойнаған кезде жылай алмай жатқанда сол Япур айды қосып халықтың өткені шерлі шежірелі ғасырды тыңдап Елім ай десіп көзіне жас алып жатады. Қазіргі әндер алабажақ, әртүрлі бір әйтеуір бір айлық, екі айлық, үш айлық қана ғұмыры бар әндер біздің халықтың болмысы өзгеріп кетті ме, жоқ әлде бұл осындай өткінші құбылыс па? Сіз ардагер әнші ретінде сұрағыңыз келеді. Мен енді осы осылай эстрада жеңілге айналып кетті, есті әндер қалмады дегенге біздің Димаш нүкте қойған сияқты. Біздің эстрадамыздың тек қана Қазақстан, тек қана Ресей көлемінде емес, дүние жүзін тәнті етіп, дүние жүзін аузына қарататын тырнақтай Димашымыз оны дәлелдеп берді. Сондықтан біздің өнеріміз о баста ата бабаларымыздың кезінде Әсет Найманбаев атамыз, Біржан атамыз, Ақан атамыз, Майра Уәлиқызы барлығының кезінде ол бүткіл дүние жүзін мойындатқан. Тек қана Әміре Қашаубаев атамыздың Францияға барып өзінің жаңағы ол сөйлең айтқан кезде мына қырда айтып жатса келесі қырдағы ауылға естіліп жатады екен. Ол кісінің дауысы сонда керемет болған, бүткіл Франция елін жаңағы дүр сілкінтіп келген. Сол бір керемет кезеңді биыл біздің Димашжан қайталағандай болды. Біздің әншілердің Роза болсын, Мақпал болсын, Жұбаныш болсын, Мәдина болсын, кешегі дүниеден озып кеткен менің асыл досым Мәдина Ералиева болсын, қай қайсысы болса да дауысын қалға жаратады. Ал кейінгі әншілердің жазығы сол жаңағы ұқсас дауыстар, ұқсас кейбіреуін айыра алмайды. Енді бұны айтып жатқанымыз бірақ біздің қазақ өнері өте жақсы деңгейде келе жатыр. Ертеректе бір ғалымдардың айтқаны бар,
адамға даналық үлкендікпен бірге келеді, кейде үлкендіктің өзі ғана келеді дейді. Даналық өкінішке орай кейбір адамдарға беріле бермейді өзінің болмысына қарай. Осы жалпы өмірдегі үлкендікті ұстап жүру оңай емес. Өнердегі үлкендіктің жолы өзінше ауыр. Осының жолы қалай сізге? Бір нәрсесі, біз үлкен болғандықтан кейде сын айтып жібереміз. Біздің кезімізде сын болды. Мен домбырадан эстрадаға ауысып, домбыраны азырақ ұстаған кезде мен жасалаш, ол кезде жасалаш, жасалаш газетіне де, үлкен газеттерге де Майра біздің қос өтек көйлегін үкілі бөркін тастап, бір күні мен бір кішкентай етек жырықтау көйлек киіп шыққан болуым керек, енді жаспын ғой. Сонда етек жырық көйлек киетін кезге келді деген. Қоғам болып тәрбиеледі сол кездегі әншілерді. Келіп тәрбиеледі. Сол кезде біз, мен мысалы өз басым бірден ойпырмай ішінде де мынау мен үлкен адамдар. Көз бар екен сезініп, бірден сол жаңа жырық көйлекті содан кейін кимедім. Басыма бір әдемі Мәдина неше түрлі шапкалар киіп шығатын, жаныма маған да бір өнтігіп берді. Соны кейбе Майра Ілиясова поптың бас киімін киіп шықты деген әңгіме болды. Солардың бәрі мен бірден өзімнің бөркімді киіп сондай. Ал енді қазіргі жастарға сын айту мүмкін емес. Жүректеріне өте қабылдайды. Мысалы жақында мен Бибігүл апамды нағыз жұлдыз, мен қазіргі жұлдыз деп айтқанда, жалпы жұлдыз деп айтқанға мен қарсымын. Өткен жолы бір хабарға барғанда айтып отыр, жұлдыз деп айтпа деп айтты ғой. Гүлнар Салтбаева деп. Ол бір қазақтың тамаша ақын қызы ғой. Сол сондай әңгіме айтып, бұдан былай мен сендердің жұлдыз деп редакторларға жазбаңдар деп. Өте дұрыс. Енді Майра апай, мына өнердегі үлкендік деп жатырмыз ғой. Осы үлкендіктің бір көрінісі осы концерттеріңіздің көбі қайырымдылық сипатта өтіп жатыр. Бұл да бір өнердегі үлкендіктің көрінісі деп біз қабылдаймыз. Жалпы ең алғашқы қайырымдылық концертіңіз жасаған, ол мына бағдарламада көрген саусағы жоқ бір балаға, сол халықтан 10 саусағы жоқ бір балаға сол халықтан ақша жинап беріп, сол жердегі халықтың көзін жеткізіп, соған көмектескеніңіз. Жалпы осыдан кейін жалғасып кете берді. Жалпы осы қайырымдылық концерттеріңізге осы жағдай түрткі болды ма негізі? Иә, мен бір күн үйде теледидарды көріп отырсам, үлкен орамал, аппақ орамал байлаған ана егіліп жылап отыр. Сосын теледидардың даусын қатайып, неге мына кісі сонша жылап отыр деп тыңдасам, жанында жаңағы баламыздың аты Қуандық. Сол Қуандық отыр жанында. Еңгезердей бала, иығы деген кең сондай, бірақ жерге қарап отыр, бір өңінде бір өмір сүргісі келмейтін сондай бір салғырттық, бір өмірден күдер үзген, іштеме қызық емес. Сосын тыңдасам анау айтты, осылай мектепте дейді, ауылдан аудан орталығына мектепке барып қатынап жүргенде боранда қалып қойып, балам 10 саусағы үсіп кетті дейді. Содан жаңағы саусағы жоқ, кесе де ұстай алмайды. Соның жаңа көрсетіп атыр, тісін жуып беріп атыр анасы. Енді бір кезде жаңағы көйлегінің түймелерін түймелеп беріп атыр. Бір кезде қасықпен кішкентай баланы, жаңа 22 жастағы балаға қасықпен тамақ беріп отыр, енді ауыр ғой. Соған қатты жүрегім ауыр. Енді сол кісі айтып отыр, бір саусағы 2,500 евро тұрады. Менің балама 3 саусақ жасауға көмектессеңіздер, мен сол балама операция жасатар едім. Мен давлением бар, өліп кетсем, мынау балам кімге қалады деп. Содан мен жан анам деген концертім болайын деп тұрған. Сосын ойыма келгені 3 жәшік қойдық. Үзілісте айттық, мен қалып қайттым. Осындай баламыздың сюжетін көрсеттік, анасына келдік, Қуандықта келіп отырғыздық. Көмектесейікші дедім. Көмектесейікші, мен жалғыз шамам келмей жатыр, бұл балаға біраз ақша керек екен. Көп түкірсе көл деген біреуіңіз 1000 теңге, біреуіңіз 10 теңге айту саларсыздар. Соны айтып алып, өзім жүрегім лүпілдеп күтіп тұрмын. Ана үш жәшікке біреу ешкім келмей қалса не болдым? Ана кісілерді әкеп отырғыз ғой. Бірақ ішімнен бір сондай сенімдік болды, Аллаға деген сенімдік болды, қолдар бізді деп. Содан бір кезде менің сөзімді айтып болмастан ең бірінші тұрып ақша салған Ескендір Қасанғали ағамыздың үйіндегі жеңгеміз Дәрек апамыз, халық деген ағылып ақша салды. Сосын кейін тез оны жинап алдық та, бір екі әнші ән айтып жатқанда әншілерді отырғыза қойып, жаңағы ақшаны төңкеріп жіберіп, столдың үстіне отыра қап, жан жақтан санап отыр. Мен айттым, санап болғанда маған айтыңдар. Сөйтіп әлгі таңғалатын жағдай, енді 2,500 евро емес, мен сол жерде 2,500 евро деп есептеппін асып жүріп. 5,000 доллар түсті жаңа. Сосын мен өз қалтамнан 2,000 доллар салдым. Енді доллармен айландырып жатырмыз ғой, сол сұраған сон. Сосын Мақпал 400 доллар берді, Зәкен қайтып кетіп, өзінің бір көңілі жабырқап жүрген кезде Бақыт Шадаеваны айтты, Мәрапай 100 доллар қосыңызшы, мен сосын сізге беремін. Сөйтіп 2,500 жинадық, сөйтіп те бердік, сондағы анасының қуанғанын көрсеңіздер. Сонымен ол уақыт өтіп кетті. Енді ортасында негізі қайырымдылықты айғайламай жасау керек, ол жерде айғайламасақ ақша жинай алмайтын болдық. Жария тұры бар оның. Жария тұры бар, былай да жасай берсін. Мысалы ағайын
туысыңның айналаңда, ауылыңа дейін ызбандап келген кезде, біз оны айғайламай-ақ жасай беретін кез болады, оны Алла көреді ғой. Сосын, ол мен өзім ойлаймын, шыққан шығының миллиондап қайтып атады, оны да сезесің кейде. Содан кейін, келесі жылы енді маған теледидардан жаңағы Аял Алақан, қазір Жан Жылу дейді, Қазақстан телеарнасынан. Майра апай, бізде тағы да бір сондай өте қиын, Әсел деген қызымыз Қытайда жатыр, 8 жастағы қыз, екі бүйрегі семген, бүйрек күтіп жатыр, 50 мың доллар керек, 8 мың доллар жетпей жатыр деді. Содан тағы жүрегім, өткен жыл 5 мың жинап, 8 мыңға қалай толтырамыз. Содан сол жағдайды айтып, Әселдің суретін көрсетіп, Қытайда жатқан пансион көрсетіп едік, сіздерге өтірік маған үшін 250 ғана доллар жетпеді. 8 мың доллар ақша түсті жаңа. Дайын жеткергені ғой. Енді соған таң қалам мен. 250-ді өзіміз қостық, 8 мың долларды анасының қолына ұстаттық. Сонымен артынан біраз ақша жиналыпты. Әсел 2 жыл, 2.5 жыл күтті. Қолында анасының 50 мың доллар болды. Бүйрек табылмады, баланың бүйрегі табылмайды екен. Сонымен Әсел дүниеден озып кетті. Енді керемет қыз, көзі қарақаттай, қолына домбыраны алып, елім мен деген әнді айтып, мен класстас сыныптастарым сағындым. Мәр апай, мен Қазақстаным сағындым. Кішкентай қыз, мен елге қайтқым келеді деп сөйтіп айтқан. Бірақ енді көмек, иә, көрсете алмадық. Одан кейін көп көмек көрсеттік, әлі де көмектесіп жүрміз. Биылда, былтырда көмектесіп, биылда жананамға Құдай қаласа бізге алдын ала бір баланы береді. Сондықтан мен жалпы өзім концертімде де айтам. Жан-жағыңызға қарап жүріңіз. Майра апай, мынау істеріңізге береке берсін. Өнердің өзін бір адалдайтын, ақтайтын тұстары осы, қайырымдылық тұстары, көпке көмек беретін тұстары. Елге өнердің көп жағдайда бір теріс жағын айтып жатады. Сіздің көп мынау ұйымдастырып жүретін тағы бір концертіңіз, жобаңыз, бұл Сағындырған әндер ай жобасы. Мен түсінігімде бұл жаңағы Сағындырған әндер ғана емес, бабаларымыздың бойында сол Сағындырған көп әдептер, әдеттер, қайырымдылықтар, ізгіліктер, сол арқылы осы сахнагерлер арқылы, әншілер арқылы, жаңағы көмекке мұқтаж адамдарға беру арқылы көптеген қабілеттеріміз көтеріліп, елдің назарына ұсынылып жатыр. Өзіңіздің жалпы туған ауылыңызбен байланысыңыз, туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз қалай қазіргі уақытта? Мен мектепке барып тұрам. Осы бірақ 2 жылдай болды, өкінішке орай бара алмай қалдым. Мектепте өнер үлкен, әлгі баяғыда біз оқыған кез актовый зал деп жүрді ғой мектепте. Сол мен оны актовый деп айтпайықшы деп өнер зал деп қойып кеттім. Сол Майра Ілиясова атындағы өнер залы бар. Соған мен мені шақырған кезде 5-6 үлкен біздің сол ауылдан шыққан қайраткерлерді шақырып жатыр екен. Сондағы түп ой, сол мектепті берсек, сол мектепті біз жөндеуіміз керек. Мысалы, тағы біреуге бірде мені берді, оған сол соны. Содан мен жауапкершілік қой бір жағы. Жауапкершілік, енді ол бір жағынан дұрыс. Бізге айтпаса біз білмейміз. Содан мен барып әлгі бүткіл сахнаның пердесін, қымбатын, велюр, маталар, содан кейін өздері не сұрады, соның бәрін сол жол барып өзім лентасын қиып өнер несінің. Сосын енді менің алдымда да үлкен аға апаларымыз бар еді. Мынау ұят шығар маған, менің енді әлі бұдан 5-6 жыл болды. Ұят дедім, жоқ, енді өнерге байланысты біздің шығып жүрген қызымыздың бірі деп сөйтіп. Рахмет елге. Одан кейін тағы да бір қуантып тастады. Ділдәбек деген бір тамаша. Өзі оңтүстік Қазақстаннан келді, солтүстік біз жаққа, суық жерге. Енді сіздер көтіріп маған үшін біздің Тарбағатай ауданы, Ақсуат ауданын гүлдеткенде жылда халықаралық деңгейдегі күрес болады. Жақында көрдіңіздер ғой. Ол жерден дүние жүзінен келеді. Ақсуат Тарбағатай ауданының әкімі. Сол Ділдәбекке қазір бізде бәйтерек тұр ауданымыздың ортасында. Енді барғанда таң қаласың ауылды. Сондай мен соған Алла разы болсын, өте тамаша азамат, риза боламын. Солар үлкен бақ егіп, саябақ. Өзімнің жанында бір 30-40 ғана үй бар, 4 кластық мектебі бар ауылыма, соны берді маған. Енді бір менен сұраған нәрсе үлкен музыкалық аппарат сұрап жүр. Құдай қаласа, менің ол ойымда бар, соны бір сыйласам деген ниетіміз. Жұмыстарыңызға, жалпы қайырымдылық істеріңізге Алла береке берсін. Әмін, әмін. Осындай үлгі қалыпта, осындай қазақ өнерінің алтын көшін бастап жүрген үлгілі қалпыңызда көз алдымызда жүре беріңіз. Бүгін ауызашар дастарханына бізге қонаққа келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Әмин, бәрі рахмет. Алла ораза кезінде тілеген тілегіміз қабыл болсын. Оразадан оразаға жете берейік. Сіздердің телеарналарыңыз өте имандылықты көп дәріптейтін керемет арна. Мен өте жақсы көремін. Кейде түнде 3-4 күн жұмыс істеген асыларынан қосып қойсаң, әдемі сүрелерді оқып атады, бір керемет дауыстарды естисің. Жақсылықпен кездесейік. Әмин. Бүгінгі ауызашар бағдарламасы осымен тәмам. Ауыз бекіткен мұсылман адамның екі
қуанышы бар. Біріншісі ауыз ашқан сәтте, екіншісі ақыретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты да нәсіп етсін, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.